Өңір жаңалықтары. Өңірге жұмыс сапармен келген премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин өңір шаруаларымен кездесті. Елордалық мейман Агротрейд ПВ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сыйымдылығы 10 мың тонна көкөніс сақтау қоймасымен 1,2 мың мал басына арналған тауарлы сүт фермасын аралады. Толығырақ тілші әңгімесінде. Мемлекет қолдауымен салынған кешен жылына 4 миллион литр сүт өндіреді. Бұдан бөлек сыйымдылығы 10 мың тонна көкөніс сақтау қоймасы бар. Биыл егістік көлемі 1,16 миллион гектар алқапқа ұлғайған. Кәсіпорын мал азығы мен картоп өсіреді. Шаруалармен кездескен вице-премьер астықтың 4-ші және 5-ші сыныптағы сұрыпқа сұраныс бар екенін айтты. Форвардтық сатып алу бағасы белгілі. 21-22% ағуызы бар 4-ші сынып үшін тоннасына шамамен 75 мың теңге болмақ. Қазір бұл мәселе қарастырылуда. Сондай-ақ премьер-министр орынбасары биыл Қытайға 3 миллион тонна астық экспортталатынын айтты. Бұдан бөлек келер жыл мемлекеттік мал шаруашылығын дамытуға арналған кең дала бағдарламасы бойынша қаржыландыру 140 миллиард теңгеге артқанын жеткізді. Сапар барысында елордалық мейман сүт акционерлік қоғамы сүт өңдеу зауытына және кеспе өндіретін Кеми Групп серіктестігіне ат басын бұрып қызметмен танысты. Әйгерім Тоқпанқызы, Ертіс ақпарат.